Қазақстан Азия-Тынық мұхиты аймағы елдерінің қатарына қосылуға мүдделі. Бірақ одаққа мүше болу оңай шаруа емес. Өйткені үлкен бәсекеге, қарқынды экономика мен тоқтаусыз тауар айналымына даяр болу маңызды. Осы ретте экономист Қайырбек Арыстанбеков нақты қандай кедергілерді еңсеру керектігін айтты. Ең алдымен инфрақұрылымды жақсарту маңызды. Сосын үздіксіз шығатын әрі сұранысқа ие экспорттық тауарлар өндіру қажет. Бәсекеге төтеп берудің өзге де бірқатар шарттар бар. Әлемдік экономика басқаша дамып жатыр. Жаһандық қосымша құн тізбегі деген ұғым пайда болды. Яғни осы тізбекке кіру стратегиясы бізде жоқ. Болғанның өзінде дұрыс орындалмай жатыр. Мысалы, бұл жаһандық қосымша құн тізбегіне Қазақстан кірсе, онда жаңағы аталған өңірде жақсы көрсеткіштері жеткізе алар еді. Тізбектің екі моделі бар. Бірінші ірі компаниялармен жұмыс істеу, екіншісі Қазақстан аумағында жеңіл өнеркәсіп бойынша осы жаһандық қосымша құн тізбек инструменттерін пайдалану.